Биыл Семей полигонының жабылғанына 23 жыл. Осыған орай бүгін Астанада Семей ядролық полигоны қоғамдық қорының мұрындық болуымен республикалық конференция өтті. Оған парламент депутаттары мен Нұр Отан партиясы және қоғамдық ұйым өкілдері қатысты. Олар семейліктер қазақ тарихында 40 жылға созылған қасіреттің зардабын әлі де тартып келетіндігін айтып, өңірдегі тұрғындардың әлеуметтік және экономикалық жағдайы тілге тиек етті. Қатысушылар полигонның залалын шеккен соңғы тұрғын сауығып кетпейінше полигон тақырыбы ашық қала беретін. Сондықтан конференция барысында тұрғындардың ем-дом алу жолдары мен оларды әлеуметтік қорғау мәселелері де көтерілді. Біздің негізгі мақсатымыз халықтан алақан жайып ақша сұрау, үкіметтен алақан жайып ақша сұрау емес. Біздің негізгі мақсат өзіміздің жаңағы Семей полигонын зардап шеккендермен, соң кейін белгілі қоғам қайраткері жаңағы ғалымдармен бірлесіп отырып инновациялық жобаларды. Оларда да президенттің Экспо 2017-ге сәйкес біз өзіміздің осы полигон туралы өзіміздің іс-әрекетімізді дәлелдеп көрсету.